Армысыздар, құрметті ағайын, эфирде жаңару мен жаңғыру жолы хабары. Студияда журналист Сайра Қажыспанқызы. Біздің бүгінгі кезекті хабарымыз тарихи мәдениет нысандарын қорғау және пайдалануға арналады. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Семей қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бас маманы Анар Қуанғалиева. Анар Ахметқалиқызы, студиямызға қош келдіңіз. Осыдан 40 жыл бұрын, 1983 жылы ЮНЕСКО-ның ұсынысымен халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындарды қорғау күні арнайы күн болып бекітілді. Одан бері міне айтып отырмыз, 40 жыл болды. Осы арнаулы күн, оны заңдастыру, біздің өңіріміздегі ескерткіштерді, тарихи нысандарды қорғау мен пайдаланудың жүргізуді қандай жолға қойды, қаншалықты маңыз берді? Қош көрдік, Сайрапай, эфирға шақырғаныңызға бірінші кезекте үлкен алғысымды білдірем. Жалпы тарихи ескерткіштерді қорғау ол елдіктің белгісі деп айтамыз. Жалпы бұл тарихи ескерткіштер біздің қоғамымызға қаншалықты маңызды рөл атқаратын туралы енді айтсақ, өткенімізден сыр шертіп тұрады. Жақсылықты да тарихтағы болған әртүрлі қиын оқиғалардан жаңағы өскелең ұрпаққа сырын шертеді. Е, былай қарасаңыз, біз қазір өзгермелі әлемде өмір сүрудеміз. Барлығы өзгеруде, адамзат өзгеруде, табиғат өзгеруде, мансап өзгеруде, а бірақ тарихи ескерткіштер бір орында қалып тұрады. Енді сіз айтқаныңыздай, дүниежүзілік ұйым ЮНЕСКО-ның мәдени мұраларды қорғау туралы комитет жұмыс атқарады. Енді бұл мереке сәуір айында өткізіледі үлкен кең көлемде. Жалпы мәлімет ретінде айтсам, біздің Қазақстан бойынша 5 объект осы тізімге енген. Оның бірі жаңағы Қожа Ахмет Ясауи кесенесі, тамғалы петроглифтар, жаңағы Жетісу өңіріндегі. Содан кейін Сарыарқа жазықтары, бұл жаңағы тарихи ескерткіштер ғана емес, табиғи мұраны да қорғауға алады. Сонымен қатар мемлекет тарапынан республикалық маңызы бар ескерткіштер тізімі бар. Сонымен қатар өңірлердегі жергілікті маңызы бар ескерткіштер тізімі енгізіледі. Енді бұл жерде мемлекеттік орган, біз мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің функциясы қандай десеңіз, біз осы тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау, сақтау, нығаю, есепке алу жұмысын бақылау жүргіземіз. Осындай жұмыстар атқарылады. Енді өзіміздің қаламыз туралы айтсақ, жалпы біздің қаламызда 68 тарихи мәдени ескерткіш бар. Оның 58-і жергілікті маңызы бар тарихи ескерткіш, 10-ы республикалық маңызы бар тарихи ескерткіш. Енді Анар Ахметқалиқызы, Семей қаласында ең алғашқы ескерткіш қай уақытта пайдалануға берілгенін білмеймін, қай уақытта бой көтергенін. Бірақ жылдан жылға ескерткіштердің саны көбейіп келе жатыр. Сондықтан қала келбетінде ескерткіштердің болуы қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Енді мен жаңаға айтқанымдай, тарихи ескерткіш, бұл өз ескерткіштердің түрлері бар. Мысалы, архитектуралық, монументалдық, археологиялық деп айтамыз. Енді жаңағы сіз айтқан ең біріншілеріміз, біздің жаңағы жәдігерлеріміз, мысалы, қазір Көкентау өңірінде археологиялық жұмыстар, Әлкей Марғұлан атындағы археология институты қазба жұмыстарын жүргізуде. Сондықтан менің ойымша, енді әртүрлі пікір бар ғой, жаңағы ежелгі Рим өркениетінде Даррен Аджемоглудың «Почему неге кейбір елдер бай, неге кейбіреу бай емес» деген кітапта әлгі әр елдердегі экономикалық жағдай, әлеуметтік жағдай туралы тарихын терең ашады. Сонда ежелгі Римда көп ескерткіштер, жаңағы әрбір императорға қойғаннан адамдар жүретін жер болмаған деген бар. Бұл да мысал үшін тәжірибе, мысалы адамзатқа. Менің ойымша
ескерткіштер қойған, ол жаңаға ансамбль ретінде, жаңаға кішкентай архитектуралық дегенмен, енді ұлы тұлғаларды біз білуіміз үшін Абай, Шәкәрім атамыз, Әлихан Бөкейханов, мысалы өзіміздің біздің өңірімізге Мұхтар Әуезов, Әміре Қашаубаев, олардың енді есімдері ел, бұл біздің өңірдің емес, жалпы қазақ халқының өркендеуіне, халықтың жаңағы қаз ұлт құрылуына деп айтамыз, үлкен үлесін қосқан азаматтарға ол міндетті түрде жаңағы монументалды ескерткіштер тұру керек. Ал екінші ғимараттарға келсек, жаңағы алдымен ескерткіштерді соңына дейін айтып алайын. Ескерткіштер бір жағынан тарихи таным ғой, біздің санамызды жаңғыртады. Сол арқылы мынау ауысып жатқан ұрпақ, өзіңіз айтпақшы, жылжымалы қоғамда тарихымызды біліп отырады. Бірақ сол ескерткіштер тарихи мағызын ашуға, мысалы үшін өздеріне қойылған жаңағы мазмұнды дүниенің болмаса эстетикалық талғамын арттыруға қаншалықты сай, мысалы үшін біздің қаламызда 2000 жылдардан бері қарай бюсттер орнату, кеудемесін жеке тұлғалық ескерткіштер орнату көбейіп кетті. Адамдарды қоя салады, кейде ойлайсың, мына кісінің басының орнына басқа адамды қоя салсақ ешқандай айырмашылық болмай қала ма деп. Соның эстетикалық талғамы, эстетикалық өлшемдерге қаншалық сай келетіндігі туралы не айтуға болады? Енді бұл туралы жаңағы жалпы бұл процедура қалай жүргізіледі? Мысалы, бізге өтініш келіп түседі. Осындай азаматқа жаңағы ескерткіш қойсақ, не болмаса жаңағы айтқанда бюст қойсақ дейді. Ол бірден қойылып, мен қойғым келеді деп қойыла салмайды. Бұл үлкен коллегиально түрде шешілетін жұмыс. Себебі бұл жерде конкурс өткізіледі. Өзіңіз сияқты қоғам белсенділері, журналистер, тарихшылар, мысалы үшін әдебиетшілер деп айтайық, барлығы зиялы қауым өкілдерінен тұратын комиссия құрылады. Содан кейін ол коллегиально шешіледі. Қандай ол бүкіл республика бойынша басылымдарда жарнама жарияландырылады. Осы байқауға қатысыңыздар. Мүмкін әр анау мысалы еліміздің түпкірінде, әр түрлі өңірлерде тұрған мүсіншілер, мысалы үшін өздерінің ойлары бар шығар. Енді бұлар шығармашылық адамдар ғой. Сол жерде олар додаға түседі. Сонда жаңағы комиссия отырып, соның қайсы үздік деп табылады, соны қояды. Бұл енді солай. Ал енді мен соңғы кездерге ескерткіштердің енді маған өзіме қаламыз бойынша өте қатты ұнаған, жаңа бір дем әкелген Ербол Қалиев деген, өзіңіз білетін шығарсыз, архитектор, сол кісінің Абай атамыздың 175 жылдығына музейдің алдында Абай ұлдарымен деген ескерткіш. Енді ол жаңағы ойдан шығарылған емес, фотодан бүйтіп көшірілген. И оның артындағы тұрған барельеф Абай жолы романындағы бүкіл оқиғаларды мысалы үшін бізге барлығын елестетеді. Жаңағы ералы жазығынан қалай келе жатты, мысалы үшін Абайдың әжесі, анасы, мысалы ол жерде барлығын әркім әрқалай өзі Абай жолын оқығанда сол жерден өзінің кейіпкерлерін табады деп есептеймін. Енді ол өте эстетикалық тұрғыдан жаңағы жас ұрпақты тәрбиелеуге менің ойымша үлкен үлесін қосып жатыр. Ұстаз бен шәкірт те сол айтқан жаңа тізім жалғасады. Бірақ қаланың зиялы қауымының бір әттеген ай деген өкініш бар. Мысалы үшін жаңағы ұстаз бен шәкірт мұғалімдер семинариясы или жаңағы Мұхтар Әуезов ағамыз оқыған ұлдар семинариясы сол жерде тұрса, Шәкәрім атамыздың орталық саябақтағы ескерткіші Шәкәрім даңғылында тұрса, Әлихановтың ескерткіші сол ұлы қайраткер тұлғаның есімін иеленген көшенің бойында, болмаса қаланың алаш аумағында тұрса деген секілді өтініштері әр әкідік айтылып қалады. Бұл қаланың әкіміне, қала басшылығына, өңір басшылығына ұсыныс ретінде айтылып та жатады. Жалпы ескерткіштерді осылай кейін қоғам толысқан кезде солардың ұсыныс бойынша орнынан ауыстыру мәселесі бар ма вообще тәжірибеде? Енді біздің қаламызда білеміз, Шәкәрім университеті ауысқан кезде Шәкәрім университеті өздері тұрғызған ескерткішті жаңағы бас ғимараттарының алдына алып кетті. Енді бұл менің енді көз білгенімде, ес білгенімде бұндай оқиғаларды енді жаңағы әрине болып жатады, бірақ та мен
азамат ретінде пұс? Менің есімде бір 90-шы жылдары болу керек. Мұхтар Омарханұлының қазіргі Әуезов проспектісіндегі ескерткіші Абай атындағы мемлекеттің мұражайының алдында тұрған. Қоғамның жаңағы белсенділерінің айтуымен, зиялы қауымның жаңағы ұсынысымен қазіргі мынау өзіміз білетін даңғылдың бойында тұр. Бір жағы бұл өте лайықты дүние болды деп ойлаймын, лайықты шешім. Әрине, ол енді оң шешімін тауып жаңағы біз енді халық үніне құлақ асатын мемлекет құрудамыз, әділетті мемлекет құрудамыз. Сондықтан мен ойлаймын, жаңағы жүзеге асып жатқаны әрине абзал, жақсы іс. Дегенмен енді бізде ондай дүниені қайта-қайта жаңағы ондай олқылықтарды жібермес үшін деп айтайық, иә, жаңағы қоғамдық тыңдалым болады ғой. Сол кезде жаңағы кішкентай жеке ұйымдарда емес, сол жерде барлығы айтылса, мысалы неге ол жерге қоямыз, жаңағы талқыланады ғой, ескерткіш мысалы осындай жерге қоямыз дегенде, енді ол жерде талқылау кезінде барлығы ашық өз ойларын айтып жатса, расында да ол жақсы болар еді. Енді мынау жалпы тарихи мәдени мұра деген ол үлкен ұғым ғой. Ол бір жағы жаңа ескерткіштер, қазба байлықтар, тарихи ғимараттар дегенді айтып жатамыз. Семей қаласы көне тарих пен мына жаңа дүниені, жаңа архитектуралық сәулетті сәтті ұштастыра білген қалалардың бірі. Бірақ өкінішке орай жаңа ғимараттар салынып жатқанда, жаңа аумақтар игеріліп жатқан кезде тарихи мәні бар кейбір ғимараттар жаңағы бұзылып жатты. Кейбіреулері жаңа иелерінің қолына түсіп, сол талапқа сай жөнделмей қалды. Әлгі дейін, мысал үшін жаңағы мал дәрігерлігі институтының тағдыры тұрғындарды алаңдатады. Болмаса мынау көпес үйі дейміз, бинар қонақ үйі дейміз, солардың жағдайы әлі бір толық шешімі табылмаған секілді. Ғимараттар жартылай құлап, жартылай жаңағы бүлініп қалды. Қазір осы ғимараттарға қатысты қандай жұмыстар жүріп жатыр? Олардың алдағы тағдыры не болады? Өте өзекті сұрақ, рахмет сұрағыңызға. Арасында да бұл жерде енді істің мәнін ашу үшін біз бәріміз білеміз, тарихымызда 90 жылдары жаңағы жекешелендіру процесі жүрді. Сонда жаңағы мен сізге бағана айтқандай, қаламызда 68 ескерткіш бар, оның 10-ы жаңағы жеке меншік қолында. Енді жекеменшік өзі жаңағы жекеменшік иелері ол ғимараттың тарихи жаңағы паспорты бар, оны өздері жаңағы құқылық бір сол тарихи қалпын сақтап отыруға. Біздегі қаламыздағы проблемалық объектілер деп айтамыз, ол тізімдегі жекеменшік қолындағы жаңағы әйелдер гимназиясы, малдаргерлер, одан кейін малдаргерлер институты болған, одан кейін Найманбаев көшесі 187-ші үй, сонымен қатар көпес үйі, Сахну деген кісінің көпесі, содан кейін бинар қонақ үйі. Енді бинар қонақ үйі туралы айтсам, бинар қонақ үйі жұмыс жөнде жұмыстар жүргізіліп жатыр, барлығы заңға сәйкес. Ол кісілер мысалы заңға сәйкес жөнде жұмыстарында бұл кісілерге ғылыми экспертиза керек. Соны енді бұл мекеме ғылыми экспертизадан өткізілуде. Өзіңіз байқасаңыз, жаңағы ғимараттардың барлығы бұрынғы ең алғашында қандай түсті болды, соғанға дейін сақталу керек. Ал жаңағы екінші әйелдер гимназиясына келіп түссек, айтсақ, бұл да жеке меншік қолында экспертиза жасады ұзақ жылдар. Енді жеке меншік иесінің әртүрлі мәселелерге байланысты жөндеу жұмыстары, жаңағы қалпына келтіру жұмыстары шегеріліп келді де, енді қазір экспертиза жасады, қай жерін сақтап қалуға болады, не істеуге. Енді біз айтып отырмыз ғой, осыны бақылауда ұстаудамыз бөлім тарапынан, жаңағы енді сақтауға әрине біз міндеттіміз. Ол жаңағы басында айтқандай, бізге өткеннен біздің өңірімізде ерлер гимназиясы болған, әйелдер гимназиясы болған деп айтатындай. Малдаргерлік институттың жаңағы ғимаратының алдағы тағдыры не болады? Мысалы үшін көптеген тұрғындарды қаланың ортасына тұрған осы ғимараттың тағдыры шын айту керек қатты алаңдатады. Бұл енді жаңағы сол жеке меншік иесіне біздің тарапымыздан хат жолданды. Ол қадағалау
жаңа айтып отырғандай қадағалау үстінде, олар экспертиза жасатып, қай жағын қалай сақтап қалу керек екен туралы жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар Найманбаев көшесі 187 жаңағы көпес үй туралы айтатын болсам, жалпы бұл ең басында, енді бұл процедура қалай жүреді екен туралы қоса, мысалы, тәжірибе ретінде қала тұрғындарына, жалпы бұл тізімде тұрмаған ескерткіш болған. Бірақта бізде қаламыздың белсенді азаматтары бұның тарихи ғимарат екенін жаңағы архивтік құжаттар арқылы, кітаптар арқылы бізге дәлелдеп, ол тізімге қосылды. Жаңағы. Жалпы мынау тарихи мәдени, мәдени мұраны қорғау туралы қандай заңнамалар бар елімізде? Бірінші кезекте ол бәріміз жаңағы жалпы тарихи, тарихи мәдени мұраларды қорғау туралы өз бәрімізге ортақ бір заң бар. 2020 жылы қабылданған, оның өзінде үшке жаңағы монументалды ескерткіштер қалай орнатады, қалай қорғайды, архитектуралық жаңағы ғимараттарды қалай жаңа және археологиялық, тарихи археологиялық жаңағы ғимараттарды қалай бақылайды, қалай қорғайды, қалай нақты жазылған бізде бір заңнамамыз бар. Мына Алаш қозғалысының 100 жылдығы қарсаңында осыдан бір 10 шақты жыл бұрын біз зиялы қауым бар бірнеше мәрте бас қосып Алаш үкіметінің маңызды нысандары болған ғимараттарды сақтап қалу туралы әңгімені көтергеніміз есімізде. Мынау Қазақстан тарихы пәнінің Шәкәрім университетінің оқытушысы Ерлан Сайлаубай қаладағы сол ғимараттардың тізімін жасап, сол уақытта мәдениет бөліміне тапсырған болатын. Олар қазір меншіктің қандай нысанда болмасын, кімнің қолында болмасын, тізімге алыну керек. Сонан кейін жаңағы бәріне біріздендірілген паспорт тақтайша ілінуі керек бұл ғимараттың маңызы неде екендігі. Бұл шаруа өкінішке қарай әлі күнге дейін алға қозғалмады. Енді жаңа Алаш арыстар бойынша, расында да біз Семей қаласы, Алаш үкіметінің астанасы, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы айтқандай, біз Семей еліміздің тарихи орталығымыз. Сондықтан жаңағы қаламыздың қай бөлігіне барсаңыз, мысалы үшін Татарская, Слобода дейміз, қай бөлігіне қарсаңыз да сыр шертіп тұрады. Бұл жерде енді Алаш Алаш үкіметі туралы айтатын болса, біздің қаламызда рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 100 киелі орын туралы бағдарламасы болды. Соның ішінде Алаш арыстар Мұхтар Әуезов музейі осы тізімге енді. Енді әрбір жаңағы тарихи орындар туралы, мысал үшін, жұмыстар оған статус беру үшін, расында да ол үлкен жұмысты, қарқынды жұмысты талап етеді. Мысалы, сіздердің тараптарыңыздан үлкен жұмыс жасалынды. Енді ары қарата архивтік құжаттар қабылдану керек. Себебі жаңағы дәлелдемелі түрде болу керек деп айтамыз ғой. Содан кейін барып жаңағы енді сіздер қоғамдық ұйым ретінде ұсыныс бердіңіздер. Оның барлығы жаңағы дәлелдемелі түрде ол қаралынады. Содан кейін барып статусы берілуге біз ұсыныс береміз. Біз бермейміз, ұсыныс береді, ол республикалық деңгейде шешім қабылданады. Ал жаңағы тақтайшалар туралы өте дұрыс айтасыз, бізде осы тізімге жергілікті маңызы бар, республикалық маңызы бар ескерткіштерді барып қараса, онда тақтайшалар тұр. Мрамордан қойылған, оны екінің бірі қоя бермейді, оны өзі арнайы мекеме бар қоятын, сонда қояды. Сонымен қатар бұл жерде айтатын, біздің қаламызда жастар ресурстық орталығы бар, осыдан 2-3 жыл бұрын сондай белсенді азаматтар QR-кодпен жасады. Ол да біздің қазір енді мысалы пандемиямыздан кейін енді туризмді дамытамыз дейміз, қаншама туристтер келеді, соларға мысалы жаңағы QR-код арқылы жаңағы ескерткіштің тарихы туралы, авторы кім екенін, қай жылы орнатқан туралы толық ақпарат алады. Сонымен қатар біздің мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің бастамасымен Easy Travel деген, бұл жерде айта кетсем болады, қосымша бар. Бұл зағип және көздері нашар көретін азаматтарға арналған онда бөлігі бар. Біздің қаладағы жаңағы тарихи мәдени ескерткіштер туралы, ол жерде қай жерде орналасқан туралы үш тілде жаңағы дауысталып жазылған. Біз сондай бір үлес қостық деп айтсақ болады. Ана Рахметқалиқызы, тағы да бір маңызды дүние. Қала тұрғындарының, әсіресе байырғы тұрғындарының есінде қазіргі жастар көп біле
бермейді. Қаламыздың 72-ші кварталы маңында Сәкен Сейфуллин тар жол тағы кеше роман негізіне салынған ескерткіш үлкен монументалды дүние бар. Азап вагоны. Нің негізінде жасалған. Енді қазан төңкерісінің мәні өзгергенімен сол кезеңде еңбек еткен ерлердің қазақ болсын деген азаматтардың Сәкен Сейфуллин де үлкен бір ақынның рөлі төмен деген жоқ қой. Біз сол аумақты ұмытып кеткен секілдіміз. 30 жылдың ішінде бірде-бір жөндеу көрген жоқ. Оған баратын жол да жабылып қалды дегендей. Осы мәселе сіздерді алаңдатпай ма? Әрине, рахмет, өте өзекті мәселені қозғап отырсыз. Жалпы, менде сізбен 100% қосылам, тарихты ешкім бұрмаламау керек. Ол тарих, жаңағы айтқанда, ол қандай болсын, ол біздің өткеніміз. Біз, егер де ол қиямет қайым көрсек, одан біз келешек ұрпақ сабақ алу керек. Жақсылығы болса, жақсылығын асырып айтуымыз керек. Сіз айтып отырған азамат соғыс және революция құрбандарына арналған ескерткіш, бұл ескерткіш республикалық маңызы бар ескерткіш. Енді жөнде жұмыстарын жаңаға қоса айтайын, біздің бөлім тарапынан тізім жасалынды. Бізде бұл жұмысқа құзыретті орган бар жаңағы жөндеу жұмыстарына қатысты. Мысалы, мен айтар едім, ауған соғыс жаңағы интернационал жауынгерлерге арналған ескерткіш, Мұхтар Әуезов ескерткішіне жаңағы азамат соғыс және революция құрбандарына арналған ескерткішке жөндеу жұмыстары жоспарланып, біз тізім ретінде жаңағы құзыретті органға бердік. Енді алдыңғы уақытта да оны жаңағы бақылауда ұстап, негізі жөндеу жұмыстары жүргізілу керек. Кешенді жөндеу жұмыстары. Жаңағы аумақ енді бір тасада қалып бойды, кіреберіс жолдың бәрін жауып тастаған. Осыны реттеуге бола ма? Енді жайшылықта орталық саябақтың жағдайы жаңа көңілдегідей емес. Ол сол аумақтағы тұрғындар демалатын бір жайлы орынға айналатын еді. Енді оны жаңаға айтып отырмын ғой, біз ұсыныс ретінде өзіңіз сияқты, бұл енді бірінші рет біз естіп тұрған жоқ, біз осындай ұсыныстармен бізге көп келіп жазды, оның барлығы біз көрсетіп, дәлелдемелі түрде ұсыныс беріп жаңағы, енді айтады ғой, аргументированно деп айтамыз ғой, аргументпен енді кешенді жөндеу жұмыстары жоспарда бар. Тарихи мұраларды қорғау жөнінде халықаралық тәжірибе не дейді мысалы үшін? Енді қарап жаңа мен сізге айттым ғой, дүниежүзілік тарихи мұраны қорғау ЮНЕСКО ұйымында жалпы әрбір елден ескерткіштерін, мен сонда өзіме қызықты болды, қай елдің ескерткіші ең алдыңғы қатарда сеге, ол әлгі Рим елінде, Италияның ежелгі Рим туралы соларды. Ал біздің Қазақстанда 5 нысан ғана екен, ол жалпы тізімнің 0,3%-ын ғана құрайды екен. Енді халықаралық тәжірибеге қарасақ, ол жаңағы ең көне 12 мың жыл бұрын болған жаңағы Түркиядағы ғибадатхана екен. Одан кейін жаңағы барлығымыз тарихта оқыдық, шумерлер Месопотамия жеріндегі, мысалы, жалпы басқа елдерде біздің еліміздегі жаңағы тарихи мәдени мұраны қорғау барлық елдерде де бірдей. Мысалы, ол жерде артық, мына жерде кем жүргізіліп жатыр деп айтуға болмайды. Бізде барлығы заң тарапында жүйеге қойылған, жаңағы халықтың айтылған жаңағы ұсынысы барлығы қабылданады. Мысалы, тарихи ескерткіштер тізімі бар, мысалы, жергілікті маңыз бар, республикалық маңыз бар. Сондықтан бұл жерде біздің еліміз алдыда ескерткіштерді қорғауға не болмаса артта деп айтуға келмейді. Көшпен бірге келе жатырмыз. Жалпы енді мен әрбір өңірде де жаңағы жергілікті маңызы бар ескерткіштер, мысалы Атырау облысының, оның барлығы ашық түрде біздің қаламыздың да тұрғындары ескерткіштердің жаңағы тізімін білгісі келсе, қала әкімінің сайтында, облыс әкімінің сайтында барлығы ашық түрде жарияланған. Сонымен қатар маған өте қатты жаңағы мотивация беретін деп айтамыз ба, біздің қаламыздың тұрғындары әсіресе жастар арасында келіп, мысалы біз мониторинг группа жаңағы жастар арасынан қосып жатырмыз, сонда олардан жаңағы байқаймыз, келіп бізге ана жерде анында ескерткіш бар екен, оның мына жері кішкене бұзылып тұр екен. Себебі енді бізде ескерткішпен айналысатын мысалы үшін бір маман болса, енді оның артында жаңағы мониторинг, біздің волонтерларымыз
жұмыстарымыз бар деп айтсақ болады. Мысалы, үнемі хабарласып отырамыз. Мысалы, сонымен қатар жаңағы тізімдегі ескерткіштердің жаңағы жеке меншіктегі әсіресе, егер де сіз жай ғана мысалы үшін жаңағы қатпары түсіп оны майлайтын болса да, олар бізге хабардар ету керек. Мысалы, құзыретті органға, мысалы үшін, мына жерде кірпіші түсіп қалды, мен осыны жөндеймін деп. Енді заң тарапынан мысалы жаңағы жазылып тұр оның барлығы, олар міндетті. Енді бес саусақ бірдей емес қой, кейбіреуі жұмыс бабымен оның барлығын қарамай жатады. Сондай кезде жаңағы қоғамымыздың белсенді азаматтары осындай хабар беріп отырады, өзімізде аралаймыз. Мысалы мен енді сенбі жексенбі күндері ескерткіштердің барып отбасымен барып аралаймыз, қараймыз. Енді Анар Рахметқалиқызы, реставрация қазір енді әлемдік деңгейде дамып кеткен ғылым ғой. Жалпы осы ғылымның біздің жергілікті жердегі жаңағы ескі ғимараттарға, ескерткішке тигізіп жатқан қандай да бір игіліктері бар ма? Әрине бар. Мысалы үшін мен айтар едім, жатқанда тізімге алып отырмай, құлағанда тізімге алып отырмай, тізімдегілерді емес, халыққа қайтару жағын, о бастағы қалпына келтіру жағына қатты басымдық беруіміз керек шығар. Мысалы бұл жерде айтар едім, тізімде емес, бірақ та мына Бесқарағайы жолында, мына Бесқарағай ауданы мен мешіт мысалы үшін халықтың, ол тізімде емес, бірақ та бір шегесіз халықтың игілігімен қайта көтерілді ғой, мемлекеттің қолдауымен емес. Сонымен қатар мысалы үшін қазір Тыныбай Кәукенов мешіті сол біздің енді бөлімнің, қала әкімінің қолдауымен, жаңағы мешіттің бас имамының жаңағы бастамасымен, жаңағы қаланың енді меценат азаматтары деп айтайық, мәрт азаматтарының көмегімен жаңағы қайтадан қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан бұл жерде енді және Тыныбай мешіті ғана емес, мынау Қазақ крайдем, Қазкрай деймін ғой, сол өлкеде шегесіз салынған ағаш мешіт бар. Мысалы үшін оның жағдайда күннен күнге нашарлап бара жатыр. Енді оның барлығын жаңағы тізімге енгізу туралы біз ұсыныс бердік. Ол енді бір ғасырдан артық тарихы бар ескерткіш. Ол енді ол тізімге енбесе енді білмеймін неге тізімге енгізу керек дегенді айтасыздар. Ағаш мешіт Қазкрай деген жердегі, Тыныбай мешітінің орталық мешітінің ар жағында. Оның да жағдайына мысалы үшін қала тұрғындары үлкен алаңдаушылық білдіреді. Мешіт тозып бара жатыр. Көптен бері қолдау көрсетілген жоқ. Ұлы Абайдың 150 жылдық мерейтойы қарсаңында жеңіл желпі жөндеу жұмыстары жүргізілген екен. Одан бері де өзіңіз білесіз, 25-30 жылдай уақыт өтіп кетті міне. Енді тағы бір мәселе, жыл сайын қорғауға арналған ескерткіштердің тізімін жаңғырып отыруы қаншалықты жүйеге енгізілген? Сандық форматта бұл тізімді көруге, мысалы үшін сандық форматта ескерткішін өзін көруге мүмкіндік бар ма? Енді мен жаңа айтып өттім ғой сізге, бізде қоғам белсенділері мысалы қаланың жаңағы өзіңіз айтып отырғанда алаш қызметкерлерінің ғимараттары болған, алаш қозғалысымен байланысты ғимараттардың, сіздер мысалы үшін инициативті топ деп айтайық, сіздер өздеріңіз ұсындыңыздар. Ол жаңағы әрине ол тізім өзгеріп отырады, мысалы үшін жаңағы дәлелденіп, мысалы үшін эксперттік немеден өткеннен кейін ол әрине тізімге енгізіледі. Сонымен қатар барлық жаңағы ескерткіштерді біз Әділет.кз-тан мысалы үшін қарап, Семей қаласы бойынша ескерткіштер, республикалық маңызы бар ескерткіштер, ол қол жетімді. Сонымен қатар ескерткіштерге жаңағы айтқандай QR код қойылған болатын. Содан кейін жаңағы зағип азаматтарға айттым ғой, Easy Travel деген жаңағы қосымша жұмыс істеп тұр. Енді ақпарат бізде қол жетімді. Сонымен қатар әлеуметтік желілерде де мысалы үшін парақшалар бар, қаланың тарихы туралы сыр шертетін, жалпы келетін азаматтар мысалы үшін менің таныстарымыз мысалы барлығына не етсек, бірінші ол қаланың тарихын, ғимараттар, жаңағы қандай жерлерге бару керек, оның барлығы бір сөзбен айтқанда қол жетімді. Соңғы бір жылдың ішінде мынау тәуелсіздік алдыған 30 жылдың ішінде атқарылмаған бірталай шаруалар атқарылып жатыр. Ескерткіштер жаңағы салу бағытындағы жұмыстарды айта кетсек, ол Абай атамыздың балаларымен жаңағы түскен фото негізіндегі ескерткіш, ол ұстаз бен шәкірт, соның ішінде жаңағы соңғы бір жыл ішінде
қала тұрғындарына, әсіресе қалаға келетін адамдарға ерекше бір көңіл күй сыйлайтын бір ескерткіштер бар. Ол мысалы үшін жақында мынау көпірдің астына салған ғашықтар ескерткіші, Арбаттағы құлын жетек деген бала, мынау Қарағайлыға бара жатқанда түйелі керуен, мына біздің арнаға келе жатқандағы жаңағы тырналар, дальнейде жаңағы садақ тартқан жігіттің несі, осының барлығы қазақы мінез, қазақы болмыс бер, мынау жас ұрпақты ерекше бір тәрбие беретін секілді. Бұл қандай ескерткіштердің санатына жатады? Бұлар болашақта бүлінбеу үшін, жаңағы сол қалпында тұру үшін не істеуіміз керек? Бұл енді кіші архитектуралық монументалды өнер деп айтсақ болады. Жалпы жаңағы сөйте дұрыс айттыңыз, эстетикалық жастарымызға эстетикалық тәрбие береді, бұлардың барлығын. Сонымен қатар қосар едім, шетелдік жаңағы тәжірибені сұрадыңыз ғой, мен әлгі әсер беретін жаңағы Турция еліндегі, түрік еліндегі жаңағы қыз баланың жаңағы мысықтарға, жаңағы мейірімділік енді барлығын, ол біздің жастарға тәрбиелейді расында да. Ал біздің қаламызда өзіміздің рухымызға, өзіміздің табиғатымызға тән жаңағы батырлар, құлын деген соның барлығы, енді мен ойлаймын барлығы орында тұр. Енді біз бұл жерде енді әрбір отбасынан басталады ғой тәрбие. Сондықтан әрбір азаматқа, тұрғындарымыздың, міне біз облыс статусын армандап алдық, Семей қаламыз әлгі тарихтың түр-түрлі қиындығын да, қуанышын да, қайғысын да көрген қала, мықтылардың еліміз. Сондықтан мен ойлайым, әлі көркейеміз, қала тұрғындарын қоршаған табиғатты бірінші кезекте қорғауға, жаңағы енді кішкене өзінің ауласынан бастаса, барлық мысалы тұрған үйіміз, бәріміз жүрген бір тағдыр, бір тарихпыз мысалы қарап отырсақ. Сондықтан Ана Рахметқалиқызы, осы бір көтеріңкі, бір тарих, бір тағдыр деген сөзіңізбен бүгінгі хабарымызды аяқтайық. Құрметті ағайын, эфирдегі кезекті хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Тарихты сақтайық, тарихи ескерткіштерді қорғайық дегім келеді.